қазір инстаграмды аштым, қайта-қайта бір келіншек, үлкен кісі жастағы апа шығып жатыр да, өзінің өмірі жаңағы әке-шешесіне ренішпен өткен екен, кішкентай кезінде әке-шешесінен қашып кеткен екен, өйткені сен тумау керек едік деген сияқты неше түрлі бір дүниелер болған, сонымен ұлынан қызынан кейін өсе келе айырылған, ішімдікке салынған бірнеше жыл қазір көшеде қайыр тілеп деген сияқты, сондай бір қиын жағдайда екен. Білмеймін, өзімнің көзқарасымды айтқым келмеді да бұл тарапта, өйткені мне очень жаль эту женщину. Бірақ біздің өміріміз өз қолымызда да, таңдау біздің өз еркімізде. Өмір бақи ренжіп жүру, стресс, күйік сол үшін деп өзімізді ақтау, немесе өз қолымызды өзіміздің өз өмірімізді өз қолымызға алып дұрыс өмір сүру. Мысалы, кейбір әкеше ішімдікке салынған, ешқандай тәрбие бермейді баласына. Ішеді, ұрады, боқтайды, соның барлығын көріп өскен бала, мысалы, ішпейді вообще. Сол сондайды ішкен әкешесін көріп, ана бала өскен кезде ішпейді. Жақсы жерде жұмыс жасайды. Ал кейбір ситуация болады, баласы үшін ішкен асын жерге қойып, барлығын сол баласы үшін жасайды жағдайын, бірақ кейін ол бала ойын ойнап кетеді, құмар ойындар, немесе басқа бір дүниелерге тәуелді болып кетеді, мысалы. Бұл жағдайда да әр адам өз таңдауы. Мысалы, әкеше маған бетті сүйтті деп өмір бақи, мысалы, ана кісі где-то бір 50-60-тарда ау, деймін, кажется, мысалы, бүкіл өмірін өзінің құртты. Ақылға салып адам деген. Жоқ, мен бұл жерден, бұл сынақтан мен тұрып, мен я должна доказать менің адам болатынымды. Мен жақсы жерде жұмыс жасай алатынымды, менің осындай адам екенімді мен дәлелдеу керекпін деген сияқты бір сондай іштегі мотивациямен өмір сүріп адам деген алдыға қарай жылжып, и жақсы дүниелерге құштар болу керек. Өйткені өмір бірақ рет береді. Алла бізге бірақ рет өмір сыйлайды да. Қайтадан бұл мысалы, естеріңізде ма, мен айтып едім, бұл қосаққа келместен бұрын мен 11 миллионнан айырылдым деген сияқты. Көп сынақтар болды, ажырастым. Реально сондай прям момент болды да. Сол кезде мен ішімдікке салынып кетсем, мысалы, или өз-өзіме қол жұмсасам, или вообще бір жаман жолға түсіп кетсем, сондай дүниелерден, мысалы, Құдайға шүкір, мен өзімнің жолымды таптым да, қалай жүру керек екен. Мысалы, соның барлығын кінәліп, ойбай, қазір ішіп жүрсем, сол кезде кінәлі бұшы күйеу, милитам анау кінәлі, мынау кінәлі деп жүрсем, мен өз өмірімді құртатын едім. Қазір Құдайға шүкір деп айтам, өзімнің отбасым бар, түзу жолмен жүріп жүрмін. Сол үшін адам ешқашан Алладан үміт үзбей, и өз өмірін дұрыс жолға салу керек деп ойлаймын. Енді қателесетін кездерімізде болатын шығар өмірде сынақтар, бірақ сол сынақты сылтау қылмай дұрыс жолмен өмір сүру керекпіз. Өміріміз бірақ рет берілетін Алланың өмірін дұрыс жолмен жүруді таңдау керекпіз. Фотосессия болды. Барлығымен суретке түсіп қалып енді. Сыртымыздан түсіреді, майдалар жоқ. Майдалымыздармен түсіп отырмыз. Өзің екеуіңнен тараған балаларың бәрін көріп отырмын. Ойланбаңыздар, біздің Алла қаласа Алматыда тойдамыз. Қазір керемет көңіл күймен Алматымызға қайтамыз, бұйыртса, тойда жолығайық. Той иелері как обычно, сарқат, мама. Сіздің үйде не көп білесіздер ма? Орамал, камзол, тойбастар, барлығы көп қой всегда. Халық береді әйтеуір, жиналып жатыр. Аллаға шүкір, приятно. Осындай керемет тойдан жаңа тастан шығып бара жатырмыз. Аман есен? Күйеуіммен бірге барып құшақтасып ұйықтап ішімізде ләлтикамызбен ішеміз, сосын герасыл бар еще. Сол сұмдық тұман, қазір пышкамды қосып едім, нормально сияқты болып қалды кішкене. Жоқ, нормально болып қалыпты иә, жаңаға қарағанда. Жоқ, алдыға қарасай, алдыға қараңыз, алдында қандай тұман тұрғанын қараңыздар. Мен жаным бүгін Жаңатасқа барып қайтып келе жатыр. Шаршап жатыр, уже ұйқысы келді жаным, той басқарды еще. Сол, в общем, мен де ұйықтаған жоқпын, өйткені Беслан ұйықтап қала ма деп кішкене уайымдап қасында сөйлесіп отырмын. Қайдынымды қараңыздар, ұйықтап қалды. Ерасылдар ата қылжиып жатыр. В общем, осылай енді үйге барып бірақ ұйықтаймыз деп жатырмыз. О, тұман кім тарапта? Бірақ жол тұманмен жүргенбіз. Ұйықтап алу керек, таңғы сағат 6-дан кетті, әлі келе жатқанымызға түнгі қаншада шықтық, 12-де шықтық па тойдан, 12-ден сәл кеткенде шыққанбыз, сонымен әлі келе жатыр.